14 жасқа дейінгі балаларға атыналармен бірге көруге ұсынылған ассалаумағалейкум ардақты ағайын армысыздар қадірменді көрермен асыл эфирінде емен жарқын бағдарламасы студиямыздың бүгінгі қадірменді қонағы қазақстан жазушылар одағының және қазақстан журналистер одағының мүшесі белгілі сатирик жазушы ермахан Шайхы ола. береке арнамызға қош келдіңіз Мен рахмет ермахан Мұрза, сіз біраз уақыт алматыдан алыс жүрдіңіз еліміздің сол кездегі басқаласына, ұлхани ордасына қайнаған шығармашылық ортаға бірден күм беруге асықпауыңыздың себебі неде мынау 1993 жылы әл фараби атындағы қазақ ұлттық университетінің журналистика факультетін тәмамдап елге қайтуға тура келді себебі мұна атанамның қолында мынау керін жұмсау керек қой енді мен енді осы уақытт оқу бітіргеннен кейін барып елге барып үйленіп отау құрып мынау енді осы уақытқа дейін мәпелеп өсірген ата анамның қолын ұзартып дегенде келін әперіп соларға бір қызмет жасау керек болды Сонда бір үлкен алдымызға мақсат қойып елге барып диплом алып келіп сонымен бір айдың ішінде жаңағы ата анамызға келін түсүріп сол жерде қызмет жасауға тура келді содан кейін енді бір жағы мынау туған жерге деген елге деген құштарлық бар қамқорлық бар соларға қызмет ету деген біз парызымыз бар соны мақсат ете отырып аудандық ол кезде түркістан деген газетіміз болды аудандық сол газетке қызметке орналастым мәдениет бөлімінің меңгерушісі болып жұмысқа тұрып бір үш ай төрт айдай жұмыс істедім сол жерде аудандық газетте сол жұмыс істеп жүргеннен кейін сол жердегі қалалық әкімшіліктегілер аттай қалап құда түсіп біздің бас редакторымызға айта жүріп ішкі саясатқа қалаға әкімшіліктің жұмысқа шақырды содан сол жаққа ауысуға тура келді қалаға әкімшілікте жұмыс істедік аппаратта сол біраз жыл ә, сол қаланың ыстық суығына көніп сол жердегі бүкіл мәдени шаралар қалада өтетін солардың барлығын бағдарламасын жазып іс шараны дайындап сөйтіп ә, ішкі саясатта жұмыс істедік сөйтіп жүрген күні мынау ішкі саясатта тағы басқа елден халықтан осы түркістан қаласында телеарна жоқ телевидение жоқ соны бір ашсақ деген бір ұсыныстар түсті соны әкім бізге тапсырып ішкі саясат бөліміне тапсыр, осыны ашудың жолдарын қарастырыңдар жоба жоспар жасаңдар деп сондай тапсырма берілді сол жаңағы бас әкімнің орынбасары ішкі саясат бөлім меңгерушілері тағы да басқа азаматтар бас қосып отырып ақылдасып сол екі ә, үш айдың көлемінде түркістан тынысы деген телеарна аштық соны ашқаннан кейін енді маман жоқ ол жерде сонымен не керек бәрі тағы да маған қолға салып сол телеарнаның директоры етіп сол жіберді сөйтіп ол жерде тағы да сол ә, түркістан телеарнасының тұңғыш директоры болып біраз жұмыс істедік Ә, сол енді қанша дегенмен нарықтың кезеңі ғой сол жердегі бір үлкен банкирлер тағы да бір тұран деген телеарна ашсақ соған енді бір көмектессең деген сияқты ә, сол телеарнаға шақырды ол жаққа қайтадан режиссер болып барып ә, тұран деген екінші телеарнаны аштық міне осындай осындай ә, туған жерде бір екі телеарна ашып қара шаңырақ деген бір газет ә, қалалық жекеменшік соны ашуға атсалысып сөйтіп ә, түркістаннан ә, 1999 жылы яғни мына әл фараби атындағы өзім оқыған журналистика факультетінің сол кездегі ә, бөлім меңгерушісі белгілі ақын ә, филология ғылымдарының докторы профессор бауыржан жақып ағамыз ә, осы журналистика факультетіне келіп дәріс беруге шақырды сөйтіп алматыға қайта оралуға тура келді енді мына жаңағы айттыңыз ғой ата анаға қызмет үшін қызмет ету үшін ә, елге қайтуға тура келді деп ә, сол жаңағы бір әңгімеңізде бір сұхбатыңызда айтқан екенсіз сол әкемнің сол дүниеден өткеннен кейін ыыы ә, осы бері қарата жаңағы алматыға жолым түсті деген иә yeah, енді ол жаңа дұрыс айтып отырсыз ата мынау ата анамызға қызмет ету керек болды мынау енді келіндердің де мына ененің қолынан ененің мектебінен өткені жақсы ғой Ә, кез келген отбасыға ә, негізі келіндердің мен өзі басым ойлаймын ата ененің тәрбиесінде болып ә, оң солын танып мына туған туысқанды таниды соның арқасында мына ата ана үлкен ә, кемпір шал отықаннан кейін ол шаңыраққа туған туыстың барлығы келіп отырады әрбір мейрам сайын сол қара шаңыраққа келіп сәлем береді туған туысқандар бірінші келіп тоқтайтын жері сол қара шаңырақ болады сондықтан біз сол қара отырдық мына біздің ағаларымыз бар әпкелеріміз бар мысалға ә, біздің әкемізден тараған ағайындар немесе анамыз жағынан нағашылар ә, бөлелер барлығы осы біздің шаңыраққа келіп ә, мейрам сайын абыр сабыр болып жататын себебі сол кісіге келіп амандасып кетеді немесе құттықтап жатады міне сол кездегі біздің әсіресе келіннің рөлі сол бүкіл туған туысқандарды таниды жақын араласады солармен сосын оларға кімге қалай қызмет көрсетуді үйренеді жалпы бұл ә, келіндерге үлкен ә, мектеп деп ойлаймын ә, мектеп дейсіз да? бұл отбасындағы ал енді сондай ә, қазір жұбайым да ондай мектепті көрген еш өкінбейді біз де өкінбейміз бір жағы мына ата ананың алғысын алдық енді өмірінің соңында әкем ә, жүрек ауруына ұшырап қатты сырқаттанып қалды да сөйтіп ә, ауруханаға жатып қалды сол аурухана жатардың алдында ғана мені сол алматыға шақырған болатын сол басы қасында ауруханада бір екі күн болдым бірақ енді әкем жақсы еді жағдайы сосын мен айттым міне бір екі күнде жүріп кетіп бара жатырмын ә, сол астанаға қарай ауыссам деп сонда жаңағы батасын беріп әкем Ә, бір жағы қимайтын шығар егіл егіл жылап отырып сақалынан тарамданып отырып жаңағы немересін құшақтап отырып біз енді ертең жүреміз деген күні ғой енді сөйтіп ары қарай шымкентке барып ары қарай біз жол жүріп кетуіміз керек еді сонымен батасын берді ақ батамды беремін ризамын сендерге деп батасын бергеннен кейін біз шымкентке жүріп кеттік сол шымкентке жүріп ертең енді алматыға жүреміз деген күні сол біз кеткен күні кешке әкем дүниеден қайтып кетіпті сол соңғы батасы алла рахмтсін ол кісіні сөзге сөз өнеріне бейім кез келген бала казгудың жрана түсуді армандайтын еді ғой енді ә, сол, сіздің де сол осындай арман сіздің көкейіңізге қай кезде ұялады алматы сізді қалай қарсы алды сол кезде мынау енді біздің барлығымыздың білімге құштар болуымызға негізі кітап қой деймін газет журнал кітап оқудың себеп салдары болу керек сол талпындырған болу керек мен енді 5-6 сыныптан бастап мектепте жақсы оқи бастадым Оға дейін жақсы оқыдым деп айта алмаймын мақтана алмаймын өтірік айтудың қажеті жоқ сол бесінші сыныпта сабақ үлгерімім жақсы болып отличниктер ә, дейді үздіктер қатарына қосылып суретім тақтаға ілініп сөйтіп бір бесінші сыныптан бастап жақсы оқи бастадым негізі кітапқа да мойын бұрып сол жетінші сыныпта жүрген кезде мына соқыр ішек деген бар соқыр ішек болып операция болып больницаға жатып қалдым сол больницада жатқанда қолыма ең алғаш кітаптарды алып оқи бастадым сол әлі ұмытпасам он бес жасар капитан үм, сол сияқты кітаптарды алып оқығаннан кейін кітапқа енді анық ендім кітапсыз енді жүре алмайтындай жағдайға жетіп ә, тіпті сабақтың үстінде барлық сабақ жинастырып қойып тығылып отырып кітап оқитынбыз сосын жаңағы мектептің кітапханасы бар одан қала берсе біздің жаңағы Тимур жолда ы ә, теміржолшылардың клубы бар сол клубта кітапхана болатын сол кітапханаға жазылып солардан кітап алып оқи бастадым одан аудандық қалалық сосын со, кез келген бір мекемелердің кез келген жерде кітапхана болатын бір жақсы солардың со, барлық кітапханасына барып кезек кезек жазылып сол жерден жаңағы үйіп төуіп кітап алып кетіп күнді ә, түнге ұрып түнді күнге ұрып жалғап сөйтіп ә, кітап оқыдық сонда кейбір кітапханашылар он он бес ктапты алып кетіп бір аптада қайтып апарып берсем шынымен оқып қойдың ба дейді сенбейтін жаңағы ал кітап оқып жатып ы кейбір ә, кісілер ұйқым ә, келеді ұйықтап қалыппын десе біз керісінше ұйқымыз ашылып кететін таңнан қалай атып қалғанын білмей сол кітаптарды оқып өстік содан кейін адам кітап оқыған адам мына рухани байығандықтан ба енді ол жазбай тұра алмайды деген ғой енді менде осылар сияқты жазсам деген сияқты ең алғаш анау өлең бір шумақ өлең жазбаған қазақ қазақ емес дегендей өлең де Өлінде жаздық балаларға да арнап жаздық ә, сосын ең алғашқы тырнақ алды мақалаларымыз жаздық ол мақалаларымыз сол ә, аудандық газетте жарық көрді сосын ә, сол кезде қазақстан пионер дейтін газет болатын сол қазақстан пионер газетіне шықты тіпті ара журналына шығып кетіп жатты сол жеті сегізінші класста оқып жүргенде жазған шығармаларым сосын қазақ әдебиетінде қожанасыр қоржыны дейтін бет болатын сол бетке де кейбір шығармаларым ә, жарық көрді лениншіл жас газетінде қазақстан әйелдері мәдениет және тұрмыс журналдары соларға қысқа нұсқа жазылған сатиралық шығармаларым ә, диалогтарым мағынасы майысқан мақалдар сол сияқты шағын шағын дүниелерім жарық көріп тұрды солар енді қанаттандырды негізі жалпы сатираға бет бұруыма негізі османхан әубәкіров мынау азиз несин думбадзе та өзіміздің қазақтың белгілі үлкен сатирик ақындары садықбек адамбеков шона смаханұлы ғаббас қабышұлы көпен әмірбеков толынбек әлімбекұлы мұңбай рәшв сияқты осындай ағаларымыздың шығармаларын оқып ынталандырды сол жетінші сыныпта оқып жүргенде әлі ұмытпаймын мынау ә, бізде қаладағы алқам салқам телефондар көбейіп кетті қай жерге барсаңыз да телефондар істемейді қаладағы трубкасы жоқ үзілген терезелері сынған есігі ашылмайды жабылмайды соларды көріп қайран телефон деген бір қысқана қысқа нұсқа бір сатира сияқты бірақ сын мақала болу керек соны жаздым сол ауданды газетке жақып көрді бір күні газетке барсам сондағы ағаларымыз мынау қазіргі тілеуқабылмың жасаров ағамыз хабардағы сол енді алғашқы сол ұстазым деп айтуыма болады аудандық газеттегі сол кісілер айтып жатыр мынау кешегі сенің кішкентай қайран телефон ә, деген сын материалың мына біздің қалалық бюрода қаралып ә, көп жерге сын айтылып сол енді қазір үлкен қозғау салып жатыр деді сол бюрода қаралған кейн шын мәнінде көпке бармай бір айдың ішінде бүкіл телефондар қаладағы жаңарды сонда мен ойладым сатираның құдіреті сынның құдіретіне нәтиже болатынын түсініп содан кейін осындай сындар жаза бастадық сөйтіп сатираға келдім ғой деп ойлаймын алғашқы қадам содансол басталды сол мынау газет журналдардың мерзімдік басылымдардың да пәрмені ғой енді пәрмені күшті болды ол кезде себебі артында оның нәтижесі шығатын сын материал газетке жауап берілетін сосын материалға орай ереке енді мынау осы университетті бітіргеннен кейін кейін енді арманыңызға арман өз қалауыңызбен енді бәрібір сол журфактың енді қабырғасында оқып шықтыңыз дәріс алдыңыз деген сияқты сол университет бітіргеннен кейін көптеген мерзімдік басылымдарда жұмыс істедіңіз мынау тілші болдыңыз жауапты хатшы болдыңыз бас редактор бас редактордың орынбасары да болдыңыз жалпы осы қызметтердің бәрі сізді маман ретінде шыңдай түскені сөзсіз енді дегенмен енді осы қызметтердің қайсысының салмағы ауыр болатын әрине мынау енді жаңа өзіңіз айтпақшы тілші болдық ә, барлық сатыдан өттік бірақ соның ішінде әрине бас редактор болу бас редактор орынбасары болу деген сияқты жұмыстар қиын оның қиын болатын себебі ә, журналист тілші өзінің мақаласын ғана жазып келіп газетке тапсырып сөйтіп кете береді одан басқа оның ә, шаруасы жоқ ал енді бас редактор болғаннан кейін оның немесе орынбасар болғаннан кейін ол газеттің бүкіл жауапкершілігі ол ә, сіздің мойныңызға түседі жалпы газеттің сауатты болып шығуы мәнді мазмұнды болып шығуы оқылымды болуы таралымының көбеюі деген сияқты осындай бүкіл мәселелер сол басшыға байланысты болады тіпті газетті оқытудың оны әрбір мақаланы қалай беру керек қанша жол болу керек оның айдарлары қандай болу керек деген сияқты тақырыбы қалай айқайлатып қою керек қалай оқырман шақыру керек деген міне осы мәселелердің бәрі айналып келгенде бас редакторға яғни басшыға байланысты мақаланы ә, қалай беру керек дегеннен шығады сіз енді мысалы жауапты хатшы да болдыңыз ғой ә, осы жауапты хатшы болып жұмыс істегеніңіз кейін бас редактор болған жағына қалай беру керек дегеннен шығып жатыр ә, бұл сол тәжірибеңіздің өзі сол газетті бір құлпыртып шығаруға бір көмектескені сөзсіз ғой енді мысалы дұрыс айтасыз мынау секретариат деген газеттің жүрегі ғой жаңағы материалды жазу бар да енді оны оқырманға ұсыну бар жаңағы өзіңіз айтпақшы тақырыбын қойып оның суретін салып немесе оған кәдімгі сурет салына ма жоқ әлде мүмкін арнайы суретшіге тапсырыс беріп сурет салдыру керек па жоқ әлде екі сурет беру керек па деген сияқты әртүрлі мәселемен осы секретараттың яғни жауапты хатшылар басқатырады оған тіпті тақырыпты подзакпен беру керек па қысқарақ беру керек па жоқ оны ойнатып беру керек па соның барлығы мақаланы оқымай бір оқып қана қоймай оның айдарына қарап та қарап отырсаңыз міне бір материалды берудің өзіне қаншама адам еңбек сіңіреді айқын газетінде жүрген кезде бір үлкен тақырыптың ортасындағы әсіресе адамға ой салатын салмақ салатын бір сөздері болса соны басқасы қара болып келеді ана біз айтайын деп отқан ойымызды оқырманға жеткізу үшін бір сөздік ана сериймен яғни сұр светпен беріп отыруды да сондай бір тәсілдер болды кезінде сондайға mm -hmm. да барып та көрдік мынау елуде елу деген газет ашылды кезінде ол да бір оқылымды газет болды ә, кезінде сол кезде де мысалға біз әлі газет шықпай тұрып ә, жауапты хатшымен тағы да басқа мамандармен бірге отырып әрбір айдардың тіпті жолы қанша болу керек екенеін есептедік мәселен пікір пықыр айтатынның пікірі жүз жолдан аспау керек деген сияқты сарапшының пікірі жүз елу жол негізгі ой айтатын ә, мақала екі жүз екі жолдан аспау керек ал бүкіл аймақтардағы тілшілердің сол мәселеге қатысты ой пікірлері мысалы елу алпыс жолдан аспау керек сияқты міне осындай талаптар қойып тіпті жолдарына дейін есептеп отырып ыы ә, қай мақаланың қай айдардың орнына дейін белгілеп солай ұстап отырдық міне осының өзі газетті яғни мақаланы оқырманға ұсыну әдіс тәсілдері сіздің шығармашылығыңызда сатира жа жанрының орны бөлек осындай ә, бір жауапкершілігі айрықша осындай бір өзінің бір жанры да бөлекше осындай бір осы сатираға ден қоюыңызға негізінен кім себеп көр болды не себеп болды бұл жүре келе қабылданған шешім бе бі, әлде біз сізіңіздің сіздің тіліңіздің өзі кішкентайыңыздан бар оспанхан әубәкіров ағаларымызды үлкен үлкен сатирик ағаларымызды оқып өзіміз сол кісілерге еліктеп жазсақ бір жағы сол ә, сегізінші сынып оқып жүрген кезімде атақты ә, біздің филология ғылымдарының докторы профессор академик болған темірбек қожекеев ағамыздың 84 төртінші жылы сатиралық жанрлар деген бір кітап жарық көрді монографиялық еңбегі бүкіл сатираға ә, теориясы сол ыыы сегізінші сынып оқып жүргенде мен соны оқыдым сөйтіп ә, ұстаздан бұрын оның сөзі жетті өзінен бұрын сөзі жетті сол кітапты жата жастана жатып оқып сатираның не екенін білдім түсіндім оның қандай жанрлары бар сатираның жаңағы поэзиялық прозалық жанрларға бөлінетін әр поэзияның прозаның өзімі қаншама жанрларға бөлініп кететін соның бәрін елеп екшеп түсініп сөйтіп енді баяғыдай не болса соны жаза бермей енді жанр талғап қай жанырға қалай жазу керек соның теориясын біліп отырып жазатын болды. сондай дәрежеге жетті. міне сондықтан мына ә, темірбек қожекеев ағамызды жаңа айтып отырмын өзінен бұрын көзі жетіп сол кісіні ұстаз тұттым кейін сол университет қабырғасында сол кісіден дәріс алғанымызды өзімізге бір мәртебе көреміз бақыт санаймыз сол енді қазгудың енді атақты профессоры темірбек қожекеев кезінде жаңағы сатира күштілердің қаруы деген еді ғой мысалы иә yeah. яғни бұл жанрда жүрегінің түгі тілінің бізі барлар ғана қалам тербейтін жалпы осы қожекеевтің осы тұжырымымен ә, келісесіз бе сатира күштілердің қаруы жоқ рас айтады ол сатира күштілердің қаруы екені рас ә, сынды да орынды орынсыз айта берудің қажеті жоқ өзінің орны болады жөні болады біреуді ә, мансықтау емес кекету мұқату емес күлдіре отырып жылатып немесе соны тәлімге шақырып тәрбиеге шақырып сөйтіп мына санитар жанр дейді ғой негізі сатира санитар, санитар, санитар жанр мынау қоғамдағы осындай күл қоқыстан кемшіліктен тазартып отыратын жанр соны орынды пайдалана білсек сатираның әлі мынау қоғамға қосар үлесі өте көп қазақ әдебиеті газеттерінде қожа насыр қоржыны деген арнайы бет болды жас газетінде османхан әубәкіров өзі ашқан сүйеген сөз болды ыы қазақстан дейді қазіргі егемен қазақстанда мүйіз тұмсық деген бет болды міні қарап отырсаңыз кез келген жаңағы қазақстан әйелдері журналында мәдениет және тұрмыста беттер мүйістер болды сатираға кеңінен орын берілді қазақы қалжыңмен күлкінің бүгінгі қал жағдайы қалай қазір күлкінің негізі соңғы жылдары сатира тоқырап кетті сатира жоқ жазылмайды деген әңгіме бұқаралық ақпарат құралдарында жиі шығып жатқаны рас бұл бір жағы қарап отырсаңыз өзіміздің сатираны қазір жүйелеп жазып отыратын сатираны қозғап отыратын темірбек қожекеев ағамыз сияқты зерттеп отыратын қазір адамдар жоқ сондықтан да шығар сатира туралы зерттеу жоқ айта алмай отырмыз бағасын бере алмай отырмыз а бірақ енді былай ә, маман ретінде қазір қарап отырсам сатира барлық бұқаралық ақпарат құралдарында бар мысалы қазір біздің айқын газетінде арнайы жатып атар деген бетіміз бар ол айқын газеті ашылғалы бері шығып келе жатыр жатақхана деген бетіміз бар бесінші жатақхана қазір енді ол аз болғанда қазір соңғы төрт бес жылдың көлемінде ара журналы қазір газет болып біздің айқынның қосымшасы болып шығып келе жатыр одан бөлек мына қазақ әдебиетінде ыы қалжың қалта деген бетіміз бар жас да қазір қол қалды, өзі сатиралық беттер бар ал енді бүкіл телеарналарды ашып қараңызшы бәрінде сатиралық қазір туындылар бағдарламалар бар жеткілікті ал енді анау сатиралық баяғыда тамаша деген жалғыз ғана әзіл оспақ отауымыз бар еді қазір оларды жиырмаға жуық бүкіл сатиралық әзіл сысқақ отаулары бар ал hmm. енді осыларды қарап отырып көріп отырып қалай сатира жоқ деп айтамыз кітаптар егер оқыған адам болса кітаптар бұрқырап шығып жатыр мемлекеттік тапсырыспен де шығып жатқан да кітаптар баршылық оны оқитын адам бар болса ал енді осылар бар мәселе соған қарағанда ойлаймын сатира жоқ емес мүмкін сапасы жоқ шығар әрине сіздің айтып жатқандарыңызға біздің де алып қосарымыз жоқ ойымыз бір жерден шығып отыр деп ойлаймын дегенмен енді қазір мынау Ө, сөзге құлақ қою деген де бар осы осы жағда жетпе жетіспей жатқан сияқты құлақ қою оған ден қою деген сияқты айтылып жатқан сөздерге жаңа газетте шығып жатқан түрлі жаңағы сын мақалаларға дейміз ба сатиралық кәдімгі дүниелерге ауыл ә, бүкіл қазақ баласының енді алтын бесігі асыл құндылықтарының сарқылмас көмбесі сияқты ғой жалпы сіз енді ауылда өскеннен кейін ә, сол мынау ағайындардың арасындағы көрші мен көршінің арасындағы сол кездегі қарым қатынас қандай еді бұл ауыл деген таза қазақи тәлім тәрбие беретін орта ғой қаймағы бұзылмаған тілі бұзылмаған салт дәстүр әдет ғұрпы жойылмаған мен ә, сол түркістан деген қалада туып өстім бұл енді қала дегенімізбен біз ауылға бергісіз сондай бір елді мекен болдық мына біздің көшеде ыы ә, алдында кім өтсін мысалы қазір қарап отырсаңыз бір қалада танитын адамның өзіне әзер сәлем береді ал біздің ауылда олай емес өтіп кетіп бара жатқан үлкен кісілер көрсек алдынан екі қолымызды ұсына барып алейкум деп қол беруге асығатынбыз оның жаңағы бата тілегін алуға асығатынбыз ал енді бір жиын тойлар өтіп жатса елді мекенде ауылда мысалы көршілерімізде міндетті түрде біздің ауыл аймақтың бүкіл кемпірі шалы келіндері және балдары сол үйге бар қызмет жасайтын ол кәдімгі жазылмаған заң ол жерге қызмет етуіміз керек Мысалы біздің ата анамыз жаңағы үлкен құдаларын күтісіп шығарып салып солар жағын атқарса әркімнің өзінің қызметі бар ғой келіндер жағы мынау тамақ жағына жаңағы тамақ дайындау жағында жүреді келіндері ал бала біз қазан ошақ жағында жүретінбіз отын жарамыз самаурын қоямыз сол сияқты өзіміздің әліміз жететін жұмыстарды атқарып жүретінбіз соның бәріне көрші көлем көмектесетін тіпті мынау үйдің қасында біреу үйін бұзып үй салып жатса ол жерде асар дейтін болатын оны да мына бір осындай бір күнге белгілейді сөйтіп сол күні қой сойылады бүкіл көрші көетіп, жаңағы көрші көлем жабылып кетіп жаңағы үйді бір екі күнде тұрғызып беретін ешкім ол жерде ақы да сұрамайтын бұны асар дейтін міне сондай көрші көлемде біздің бүкіл мәселелеріміз осы асармен көршілікпен туған туысқандықпен осындай жабыла кетіп көмектесуден туып жататын үзілмеген дәстүр дейсіз ғой ауызашар да солай болды ауызашар дегенде күндегешке кешке бір ай бойы ауызашарды шақырып сөйтіп елді мекенде ораза кезінде оразаның не екенін ауызашардың не екенін сол бала кезімізден бойымызға сіңіріп өстік бәрекелді мынау ереке тәуелсіздіктің қадірі туралы қанша айтсақ та кетпейді? бірнеше ғасыр бодандықтың қамытын киіп түрлі зұбалаңды бастан кешірген халқымызға азаттық не берді Бұл сіздің әулетіңізге не берді бұл тәуелсіздіктің ә қадір қасиетін айту шет жоқ оны кез келген адам жете ә, түсінеді деп ойлаймын біз енді үлкен қазір тәуелсіздіктің арқасында көрмегенді көріп істемегенді істеп үлкен үлкен биік асуларды шыңдарды алып жатырмыз оған елбасымыздың мынау ә, жыл сайын ә, жолдап отырған жолдаулары жасап жатқан бағдарламалары егер ә, жақсылап жар, орындалатын болса бұл енді біздің елімізге үлкен көп кө көмектерін беретіні әлде біздің жаңағы озық отыз елдің қатарынан орын алатынымызға кәміл сенуге болады әбдісәмат атамыз ә, кезінде мына медресе ұстаған үлкен мешіт ұстаған ә, арабша ілім білімі болған адам болған екен соның бар айыбы жазығы со жаңағы молда болғандығы бала оқытқаны медреседе сол менің әкем шайқы 28 сегізінші жылы туған сол 33 үшінші жылы жаңағы қожа молдаларды қуып жатқан кезде 33 үшінші жылы әбсамат сол елден кетуге мәжбүр болады сол әкемнің айтады мен бір бес жасар бала едім дейді әлі көп есімде жоқ бірақ қоштасып кетіп бара жатқан кезі енді сол кешке кез бе түн бе дейді бір аттың үстінде тұрып менің маңдайымнан бетімнен сүйіп ә, әбдіраман деген ә, ағасына туған ағасына аманат етіп тапсырып кетіп бара бір сол кез менің көз алдымда дейді соны білем дейді сол кеткеннен ә, мол кетті жоқ хабар ошары жоқ соны әкем міні өлеөлгенінше іздеп өтті тәуелсіздігімізді алғалы тұрмысымыз дүзеліп... Ә, етек жеңімізді жиып еңсемізді тіктедік азды көпті дүние жинадық дегендей ә, дегенмен енді адам үшін ең үлкен байлық не абай айтпақшы толық адам болу жолында қандай қиындықтарға кездестіңіз жалпы тіршілік мынау қызмет дегендер құлшылық жасауға кедергі болады деген пікірлерге келісесіз бе бі, біз аллаға мың да бір шүкіршілік айтамын тәубе айтамыз біз енді осы уақытқа дейін адасып та келдік ә, діннің не екенін білмедік ә, дінге бет бұра бірақ міне тәуелсіздік алғаннан кейін бізге осындай үлкен кең жол ашылды дейміз ә, содан кейін мына тәуелсіздіктен кейін мына інім де қажылыққа барып келді үш рет ә, сол енді біздің әулетке ә, отбасына үлкен әсер етті бізде сол дін жолына түстік намаз оқыдық ә, сол бір үйден кейін әкеміз мен інім ә, бәріміз жа, ораза тұттық анамыз бар ораза тұттық міне осының бәрі осы біздің тәуелсіздіктің ә, үлкен бізге берген жемісі деп ойлаймыз алла нәсіп етіп ойламаған жерден ә, міне осындай алланың бір үлкен сыйы түсіп ә, алланың бір қонағы болып қайттық деп айтсақ болады меккеге барып ол енді ондағы алған әсерлерді шынын айту керек тілмен жеткізу мүмкін болмады ерекше бұл енді қанша дегенмен ә, алланың ең алғашқы үйі қағбаның ә, тұрған жері бүкіл жаңағы біздің ә, мұхаммед саллаллаху алейхи яғни пайғамбарымыздың пайғамбарлардың мөрі болған адамзаттың асылы болған ә, пайғамбарымыздың туып өскен жері соның сахабаларының ә, жүріп өткен жері соны яғни мекке мен мәдинаны көріп үлкен ерекше әсерде болдық содан кейін ол жердегі алған әсерлерімнің бәрін ә, мына көңілге жүрекке түйе жүріп ойлана жүріп ә, елге келгеннен кейін мына өзіміздің айқын газетінде мекке мінәжат мекені деген бір мақала бердім сол мақала шыққаннан кейін мына жан жақтан қоңырау салушылар, кездескен адамдар бәрінің алған әсерлерін айтып жатты мынау мақаладан кейін бізде қажылыққа барғымыз келді і ә, тіпті біреулер біз барып келгендей болдық әсер алдық деген әңгімелерді естігеннен кейін мен ойладым бұны енді онда елге бұл осындай бір газеттегі мақаланың өзі осындай әсер игі әсері тиіп жатса неге бұны сәл кеңейтіп жазбасқа мүмкін кітапша қыламыз ба деген ой туды сөйтіп ә, бұған белсене кірістік сөйтіп мына қоңыр қажының күнделігі деген ертең барған адамға біз енді өзіміз қиналдық қой мына жерде мынаны айтады мына жерде мынандай дұға тілелет, мына жерде мынандай жасалат деген сияқты соның барлығын білу керек қап мен мынаны елде жүргенде білсем жаттап алар едім ғой мен мынаны біліп алар едім ғой немесе мына тілді үйренер едім ғой деген сияқты әттегіанайлар болды ғой енді алдағы уақытта баратын адамдарға сондай әттегіннайлар болмасыншы көмегі тисінше деп сол бәрі ақылдаса отырып ә, жалпы сол меккеге баратын қажыларға не керек соның барлығы осы кітапқа түсті деп ойлаймын бұл енді алдағы уақытта қажылыққа баратын адамдарға көмегі тисе онда біздің ә, мақсатымыздың орындалғанын деп ойлаймын бәрекелді ереке енді алла сауаптан жазсын деп тілейміз мынау студиямызға келіп ой бөліскеніңіз үшін рахметімізді айтамыз сізге құрметті көрермен осымен бүгінгі хабарымыз өзінің мәресіне жетті естеріңізге сала кетейік студиямыздың бүгінгі мәртебелі қонағы болған қазақстан жазушылар одағының және қазақстан журналистер одағының мүшесі белгілі сатирик жазушы ермахан шайқаұлы емен жарқын әңгімеміздің басында келесі кездескенше ағайын Música uh -huh. uh -huh.